Шығыс Қазақстан облысында үстісіз жоғалған 3 жасар бала дінаман табылды. Оны іздеуге 600-ден астам адам мен тіпті тікұшаққа дейін жұмылдырылып, бір тәулік бойы таутасты шарлаған болатын. Оқиға Ұлан ауданы Таврия ауылында болды. Аулада ойнап жүрген 3 жастағы Әділхан Сейсенбай аяқ асты үстісіз жоғалып кеткен. Олынан көз жазып қалған әкесі дереу полицияға хабарласыпты. Осыдан кейін құтқарушылар, еріктілер мен ауыл тұрғындары түні бойы сай-саланы түгел сүзіп шыққан. Нәтижесінде бүлдіршін ауылдан 3 шақырым қашықтықтағы жазық даладан табылды. Кішкентай баланың алысқа қалай кетіп қалғаны әзірге белгісіз. Ең бастысы Әділхан дінаман. Оны полицейлер бүгін ата-анасына табыстады.